жасқа толған балаларға көруге рұқсат етілген фильм. Шайдан алып отырыңдар, айналайындар. Әй, айтпақшы, ұмытып барады екен ғой. Кешке ертерек келіңдер. Кешкі асты біздің Әсел дайындайды. Әсел, қалай сонда? Сен сонда өзіңнің ең жақсы көретін тағамыңды дайындайсың ба? Әрине. Мясо по-французски дайындайсың ба? Е? Анашым, мен кешке үйде бола алмайтын сияқтын, өйткені біз достарымызбен кездесеміз, бір апта бұрын келісіп қойғанбыз. Ой, сен де бір. Ренжімеңші енді. Қап, әттеген ай. Қызымның тамағын бүгін де жей алмайтын болдым. Бүгін біз де үйде болмаймыз. Ана досымның әйелі босарып, Айгүл екеуміз сол жаққа кетеміз. Қашан? Бүгін. Кешке мен де үйде болмайды екен ба? Саған не болды? Сенің қандай жұмысың бар? Менің ана. Серік ағамның досының әйелі мен сыныптасым емес па? Соны барып құттықтап қайту керек болып тұр. Түсінсеңізші, ағашым. Ай, отағасы, бірдеңе десеңші енді. Сонда мына Әселжанның жасаған тағамын екеумізден басқа ешкім жемей ме? Мен де кешке болмайын деп тұрмын. Ойбай, саған не болыпты? Онда еркешті саябаққа апарамын, қыдыртамын деп уәде беріп қойған. Ата, кеше ғана айтып едіңіз ғой, бармаймыз деп. Сен осы қайғылы алдымен естисің осы, а? Барамыз дегенде сен бармаймыз деп естігенсің ғой. Келмесеңдер қойыңдар. Апам екемізге көбірек қалады. Кеттік апам. Әне, қарап отырып, ренжітіп алдыңдар. Өне, сай, әлдіған. Әне, әсіне жандай. Әселдің жасаған тамағын жеп, тағы да ауруханаға түсетін жағдай жоқ. Қалыңдыр жіберер. Бүгін жемесеңдер жемеңдер, еттен түскі асты Әселдің жасаған тамағын жесеңдер де өліп кетсеңдер де жесіңдер. Олды енді қойындар. Ол, қолдарын жейіндер. Бата берейін. Ал, басымызға бақ қонсын, жасымыз жүзге толсын. Елімізде дағдарыс басталмасын, тамақты бүгін Әсел жасамасын. Әумин! Әр қазақтың баласының ақ жолықты апасы бар. Ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана ақыл айтар солар ғана. Жол күзеткен дұңғыш ұлы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен. Айгүлдей бір мөлдеге ақ халатқа киінген. Күніменен түніменен пайда көрім деп несиеден. Берікте жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсел арубыздар жүрген риза болып. Ал еріктің көлемі атқаратын жұмысы жоқ. Атасы мен апасының еркеше бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын зарды. Аға лейтенант Пәленжиев, құжаттарыңыз. Томпак? Танымадың ба мені? Бір жерде көрген сияқты ма? 89 жыл, отар әскер, 4-ші ротта. Аға сержант, Пәленжиев. Қайсың, Палша? Жақсы, қалыңыз. Палшарым-ау. Қайдан дүрсің? Жүрміз осы ала деп, бала шаға деп, осындамыз туда-суда жыбыр-жыбыр. Мә, кереметсің ғой. Форма, фуражки, дай мне фуражки. Что в общем, прям прими, я сказал, прям прими. Красавчик. Сол ғой әді, біз дұрыс. Молодец, көргеніңе қуаныштым. Мен де қуаныштым. Сол мен әскерден келе салымда үйреніп алдым. Бір әйелім бар, бір ұл, бір қызым бар, бір қойым бар ауылда. Жарайсың, жарайсың, сәке. Кеші бір естелікке фотоға түсіп бар. Үрет. Бұл? Жалпы мұнда бір кешкін кездесейік. Шай ішіп отырақ, е? Шаруаларым бар еді, ренжімесе. Мен жұмысымды бітіріп алайын. Сондай әскерді еске алып, шайған кездеріміздің бәрі. Ана дұқтар, сындырғандарымыз, пол жұдырғандарымыздың бәрі. Ой, байымға, өзің пол жұғаныңды ұмытпа, сәке. Тұрған жоқ. Мен жұған жоқ, бұны. Пол жұғаныңды ұмытпа. Мен жұған жоқ, бұны. Мен деген. Ана кім еді анау? Әскерде бірге болдыңыздар ма? Етеміз деген ұстағамыз ғой, бүткіл әскер деген ма? Жынды ма, 89 жыл деген десе? Не ол? 89 жыл деген, мен деген 6 жаста болдың ғой мені? Ойбай,
Әй, мен деген армияға бармаған ғой. Әселжан, сабағыңа бармайсың ба, не істеп тұрсың? Түсінген апам, оның үстіне емтихан ғана. Өй, емтихан болса сен өзіңнің бөлмеңе барып дайындал. Емтиханға дайындалып жатқан жоқпын. Тамақты қалай әзірлеу керектігін оқып тұрмын. Солай де. Айтпақшы, бағана кешкі асты мен әзірлеймін дегенде, неге бәрі қаша жөнелді? Қалай айтсам екен? Өткен жолы жасаған кешкі асым, жұмсақ айтқанда ешкімнің көңілінен шыққан жоқ. Саспа, мен саған тамақ жасауды өзім үйретем. Баяғыда келін боп түскен кезімде, ең алғашқы дайындаған дәмді тамағым үшін, менің атынем маған пәлен шептердің шеп-повары деген атақ берген. Әй, шешең айтып қойма, бұл үйде ол жағынан менің орнымды ешкім әлі басқан жоқ. Мынау іске тамақ жасауды үйретем мен саған. Оны емтиханға дейін үлгереміз ба? Үлгересің, үлгересің, үлгереміз. Менің телефоным қайда? Айтпақшы, мен қазір WhatsApp-қа, отбасы деген топқа, бүгінгі асты сен кешке әзірлемейді деп жазып қояйын. Інім. Ау? Інім. Жүгіріп отырып, бастығын жақып беш бар. Біріншіден, менің есім Пәленшеев Берік. Мен сенің есімін сұраған жоқ. Маған сенің бастығың керек. Жоқ. Бар мұндай жер бастық? Түсінбедіңіз. Не мәселе айтсаңызшы, мүмкін мен сізге көмектесермін. Сен саңыраусың ба? Неге болса әңгіме мен басымды қатырып тұрсың? Маған мұндай жер бастық керек. Бастықпен сөйлесіп. Түсінбедіңіз мен. Сіз мен дұрыс сөйлеймін. Бастық бар ма? Берік. Не болып жатыр мұнда? Мына кісі келіп, бастық бар ма, бастық бар ма деп айырлап қоймайды. Не істейін айтыңызшы? Я тыңдап тұрмын сізді. Мен кеше лотереядан 42 миллион теңге ұтып алдым. Соны сіздің банкіңізге депозит ашып, ақшамды салайын десем, мына кісі бастық шақырмай отыр. Бастық жоқ па не мына жерде? Әй, Берік, неге шақырмайсың мені? Көріп тұрсың ғой, қандай маңызды клиент келіп тұрған. Қызметкерім үшін кешірім сұраймын. Кабинетте жүріңіз. Жүріңіз, жүріңіз. Қандай тамақ жасаймыз? Мяса по-французски. Біз оны француздардан да артық жасаймыз. Кешке жақын бәрі дәмін татқан кезде, кіме дәлгі, ана бір сақал-сақал Жерар Депардье дайындаған екен деп қалады. Жарайды апа, неден бастаймыз? Неден? Міне, көкөністерді жуасың, әдемілеп турайсың, пиязды да әдемілеп тұрып турап, сары алтындай алтын түсті қылып курасың пиязды. Оның үстіне әдемілеп тураған етіңді саласың. Апа, тұз салуға асықпа. Иям. Ауырынан бастап кеткен жоқпыз ба? Ештен етпейді, мен 3 жасар балаға да тамақ жасауды үйрете аламын, білдің ба? Жарайды, онда бастайық. Ой-бай-ай, обалай-обалай, ой-бай, қызым-ай, мұндай тамақ жасау әлі саған ертерек сияқты. Қазір, сен жұмыртқа қуырып үйренші әуелі. Қазір, міне, мұна жұмыртқаны аласың, табаны қыздырасың, май құясың, жұмыртқан жарасың да табаға құясың, жарасың да құясың, жарасың да құясың. Түсіндің ба? Тұз сеп ұдымыт ба, мәл.
Саламатсыз ба? Мен хабарландыруу боюнча келип турам. Кош келдиңиз. Эсимиңиз ким? Эсимиңиз ким дейм? Эсимди айтып атасыз ба? Пәленше Ферк. Агеңиз резюмеңиз. Арине, мен алыңыз. Пәленше Ферк 1986 жылы туылган, коммуникативті, позитивті, әзілкеш. Үйленбеген, бізге келер алдында қайда жұмыс жасадыңыз сіз? Ерік! Бізге келер алдында қайда жұмыс жасадыңыз? Енді біраз жұмыс істеп тастадым ғой мен негізінде. Банк аштым, дүкен аштым, үлкен қонақ үй аштым. Негізі біраз нәрсе ашып тастаған мен. Банк аштым дейсіз бе? Иә. Соған қарағанда сіз ірі инвестор болып тұрсыз ғой, жұмысты не қыласыз? Жоқ, мен швейцар болып жұмыс істегем. Есікті ашып жауып өзіңіз түсінесіз ғой. Соған қарағанда резюмеңіз шынайы жазылмаған секілді. Жалпы қолыңыздан не келеді? Ерік, қолыңыздан не келеді деймін? Негізі қолымнан біраз нәрсе келеді, мен қолымнан. Ұйықтау келеді, жақсылап тұрып, тойып тамақ ішу келеді, аяқты көтеріп қойып жату келеді. Түкістемер дейсіз. Енді негізі былай ғой, мен істелінетін жұмыстарды істегім келмейді да, істелінбейтін жұмыстарды істегім келеді да. Түсінген жоқпын. Жалпы сізге бір вакансия бар. Қойыңыз. Нұрлан мен Мұрат тобының стилисті ретінде жұмысқа қабылдандыңыз. Қандайсыз ба? Қалай, ондай топ жоқ қой қазір бізде. Әрине жоқ. Сәйкесінше сізге бізде жұмыс жоқ. Сау болыңыз. Ой, сендерді. Әй, қой андағын. Орнына қой. Мә, ескі зат қой. Пәлесін қарыш. Түк істеме, аяқты көтеріп қойып жату дейді қой. Иә, кешкі жетті ме? Шал келсін ақылда сайын. Сосын хабарласамыз. Рахмет. Ең алғашқы болып, өзіңіз дәмін көріңіз. Бәлкім Еркеш шақырармыз. Жоқ, менің ұстазым ретінде өзіңіз көруіңіз керек қой. Енді құдайма көретіні бар енді. Түрі әбедемі, исі де жақсы. Көрініп тұр ғой дәмдекен. Дәмін татпай қалай айтасыз? Жарайды. Ренжіме. Наймай. Ой, құдай. Жаратқан жар бола бұр. Су! Су! Қанша тұз салғансың? Ойбай! Дегім мен салаттан бастағаның жөн болар. Жан-жан! Жарайды, апа. Мен емтиханға кешігіп барам. Кешкі тамақты өзіңіз дайындай салыңыз, е? Саламатсыз ба? Саламатсың ба, ал қарағым айта бер. Не мазалайды? Бас па, тіс па, бүйрек па, әлде 91 ба? Мен рентгенге түсейін деп едім, рұқсат болса. Әрине рұқсат. Қай жерін түсіресің? Қол, аяқ, жамбас, бізге бәрібір. Жоқ, мен ішкі құрылысымды түсірейін деген. Енді ішкі құрылыстың аты көп қой, соның ішінде қайсысын түсіресің? Жүрегімді. Ойбай, жүрегімді қайтайын деп едім. Не істейсің оны түсіріп? Кеше жүріп жүрген қызым екеуміз кино қарап отырдық. Сол кезде Кемай өліп қалған кезде жылаған жоқпын. Сол кезде қызым маған қарап, сенде жүрек жоқ дейді. Сол рентген түсіріп, апарып берейін дегенмін ғой. Әй қарағым, тұра тұршы. Жүрегіңді түсірмес бұрын ана рентгенге бірінші сенің басыңды тексеріп көрейін. Басында ми ма, анау су ма?
Не анау, қалпағың қызыл, шашың жап жасыл, қолыңа киіп алғаны анау жыртық-жыртық қолбақ, жылуы жоқ. Қатырдың деп тұрсың ба? Бір кет жоған. Осылара құртып болды. Не жігіт емес, не мүгіт емес. Оңды-солды киініп алады, үстіндегі шалбар ба, көйлек ба, юбка ба білмейді. Түк, мынаған не болды? Үзіп көте берді ғой. Тағы бір көрейміз. Анау, әй! О, қайырған! Аман шықпай! Ие, атан қой бұл. Саған бір әңгіме бар әде, қайыржан. А! Өй, тұра тұр, мынау! Менің мынау телефонының бірлігі азып ап тұр. Мен саған анау үйдің телефонына қоңырау салайыншы. Қазір, алло, ей. Ай, көкесі, шай дайын болды, кел. Ай, тұра тұр шай мұна, қай жамен сөйлесі. Ай, ауыма, қамағың сұқ қолатын болды қой енді. Ой, қай жан, үзіп көтті қой. Ие, менің айтайын деген саған, қай жан ау, телефонының бірлігі аз. Сол үйдің телефонына қоңырау соғайын. Тегін қой дегенің қой. Е, жақсы, шүкір, шүкір. Ақаң етеміз, етеміз, е. Жоқ, Ерік. Түк те тапқан жоқ. Үйде жатыр. Өздерің қалайсындар. Үй сен үйдің... Жөндің жұмыстарына не үн бастап кетілен қой. Не болды, бітті ме? Үй, жақсы болыпты. Сәкен қалай, Сәкен. Мектепті бітірді ме? Шал, шай дайын болды. Ай, тұра тұршы. Ой, жасыр. Жоқ, саған емес, а, кемпірім қой. Грантқа түсті ме? Құтты болсын. Сүйіншің менен. Арғайсын, жүрісінде қойасын болсын. Сен бұл айстеші мен қазір саған үйге звандайын. Ие. Тегін қой дегенің қой енді. Жасқанау. Жасқанау. Жақсы, жақсы. Бірлігім жоқ, бірлігім жоқты. Бір сағат болды қой сөйлескеніңе. Ана тамағын суық қалды қой енді. Ар қайсының артынан өстіп, ана асқананың кек ортасын жүре берем бе мен өстіп. Сен біліп тұрсам, әкілмейсі бұнау телефон. Әй, тұрсын сөйлесесін, шыба тамақ. Әтті қой бұнау. Құрысын, артынан жүресін, арғай. Құрметті студенттер, уақыт тәмәм. Экзаменге кім бірінші келді? Сол бірінші жауап береді. Бәленшеева. Я. Келіңіз. Емтиханыңызды қабылдайын. Қандай сұрақ? Сегізінші. Қандай тақырып? Туыстық қатынастардың жемқорлыққа әсері. Жақсы. Оп-оңай сұрақ. Дайын болсаңыз жауап бере беріңіз. Апай. Шынымды айтсам, мен дайын емеспін. Неге? Енді өзіңіз білесіз ғой. Алдында атамыз ауырып қалды. Әрине білем. Енді ол менің нағаш адам емес пе? Енді қалай енді бұлай жағдай жақсы ма? Я, олай күтім керек. Соның қасында болып, емтиханға дайындалуға мүмкіндік болған жоқ. Жақсы. Жарайды, мен саған бұл жолы бес қойып берем. Барай бер. Рахмет, апай. Сау болыңыз. Жақсы. Сау болыңыз. Үйдегілерге сәлем айт. Я, сау болыңыз. Туыстық қатынастардың жемқорлыққа әсері. Я. Кешеріңіз басыға бір өтінішпен кептірім. Бұлай ғой,
Мен сендерге неше рет айтам. Ау. Бірінші есікті қағасың. Сосын мен кіріңіз деп айтам. Сосын барып кіресіңдер деп. Бола. Сылай. Өтінішпен кеп тұрым. Сен басқа немен келуші ал? Айта бер. Өтініш болғанда қалай? Жалпы айтатын мәселе болып тұр да. Сіздің қызыңыз бар ғой, Құлпынай деген. Иә. Yeah. Сол екеуміз кездесіп қалып, бір-бірімізді ұнатып қалдық. Сол енді екеуміздің кездесуімізге сіз рұқсат берсеңіз. Не? Ей, пәленшей. Есіңде болсын, мен саған ешқашанда қызымды бермеймін. Түсіндің бе? Бар кет бар. Хей, сіз алдандыңыз. Алмадым. Мен сіздің қызыңызды танымаймын да, білмеймін да. Қайда екен? Ат несіп қойғам. Сен де бір адам жандандырып, неменеге келдің онда? Өтінішпен кеттім. Қандай? Менің мынау інім бар ғой, жалғыз інім. Иә? Yeah? Соны жұмысқа тұрғызу керек болып тұр. Оған менің қандай қатысым? Енді банкке бір жерге кіргі жерек те. Пәленшей, сен одан да барып менің қызыммен сөйлесші. Біздің банкке бір пәленшей жетеді. Бара ғой. Берсеңші енді. Нені? Қызыңыздың нөмірін? Е. Мұндығызды. Неге? Әй, ол деген банкер емес пе? Біз банкерлерді қашаннан бері тоқтатпаймыз. Банкердің әйелі саудагер, саудагердің әйелі слесарь. А слесарь біздің бастықтың құдасы. Сен деген түк білмейді екенсің ғой, қалай жұмыс істеп жүрсің сен? Аттестациядан осы сұрақтар келеді, дайындал. Я анан тоқтатуға бола ма? Жоқ. Ол әкімнің баласы. Мынаны ше? Қонсыр. Ол деген прокурордың жиені емес. Анан тоқтатуға. Ойбай, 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 ойбай. Ой, ол деген министрдің абысына. Кім жоқ? Жалпы бізге біреу тоқтатуға бола ма? Болады. Міне сенікі. Бұл кім? Бұл мұғалім. Қараңыз. А, құлағым, сізді айта беріңіз. Көмектесінші, тәте. Мына бір бәле болды ғой. Айналдырмасам тұра алмаймын кішкентай балдар сияқты. Қане маған беріңіз. Не мынау? Спиннер ғой. Спиннер? Осыны ақшаға сатып алып жүрсіздер ма? Одан не пайда? Одан да қазақша спиннер қолданбайсыздар ма? Қызықсыздар. Міне, мынау не өзі? Асық. Асық емес бұл. Бұл қазақша спиннер. Мінекей. Мынаны қолданған кезде қараңызшы, мінекей сіздікі. Айналдырып қойдың да қарап отырасың, иә? Ешқандай саусағың жұмыс істемейді. Маған емес, саусаққа қараңыз. Енді қазақша спиннерді қараңыз. Міне. 5 саусағым жұмыс істеп жатыр. Керек десең, міне 10 саусақпен жұмыс істеуге болады. Керек десең, шаршаған кезде алақаныңа уқалап массаж жасауға болады. Бұл деген сөз мына саусақтың басындағы бүкіл нүктелер жұмыс істеп жатыр, миға әсер етіп жатыр деген сөз. Көріңіз неге, сенбесеңіз. Қалай екен? Уф, мен керемет деген ғой. Бізді спиннер қазақ баяғыда шығарып тастаған деген ғой. Соны айтып жатырмын ғой. Рахмет. Жан, осы тастарханның басында немене шұқылайсыңда отырасың сен? Одан да жұмыс іздемейсің бе? Ой, әке, мен жұмысқа кірдім ғой қазір. Дұрыс. Қандай жұмыс? Мен қазір фрилансермін ғой. Ой, қалай түсіндірсем екен? Фрилансер деген үйде отырып жұмыс істейтін адамды айтады. Үйде отырып жұмыс істейтін адамды келін дейді. Фрилансер дейді ғой. Ай, фрилансер, шай құйып ма? Әселжан, сен не қып кешігіп жүрсің? Мен аспаздық курстарға жазылып келдім. Ай, болды енді, мазақтыла бермей. Апа, менің әрдайым қасымда болып, көмектесіп жүргеніңізге көп рахмет. Әселге сен бе үйретіп жүрген? Иә. Белгілі болды онда. Не?
Бұны, аналарың, сенің көп түскенде біздің алға тамақ жасайылмайды. Құш. Содан мен шешім марқым бұған, әлін шеф бұғыр деп ат қойған. На әселдің кімге тартқаны белгілі болды ғой. Қазақтың баласының ақ жолықты апасы бар, ақ апаның ақ самайлы арқа сүйір атасы бар. Аталардың бәрі дана, ақыл айтар соларғаны, жол күзеткен тұңғыш ұлы серттеген баласы бар. Ел арасын жалғыған айналайын келінен, айгүлдей бір мәдбеке ақ халатқа киінген. Күніменен түніменен пайда көрім деп несиеден, берікте жүр бұл үйде ақша сана күйінген. Әсер аруымыздары жүрген риза болып, ал еріктің көлемі атқарылатын жұмысы жоқ. Атасы мен апасының еркешей бір баласының еркесінің бұл үйдің таусылмайтын сағы.